Өткен жылы 2-ші жылу электр орталығында жөндеу жұмыстарын жүргізуге 2 миллиард теңге қаржы жұмсалған. Бұл жөнінде жылды қорытындылап есеп берген кәсіпорын директоры Виктор Бармин баяндады. Толығырақ қоғамдық тыңдауға қатысқан тілшіміз тарқатсын. Жылдағы дәстүр бойынша монополист компаниялар өткен 12 айда атқарған жұмыстарын қорытындылап есеп беруде. 2014 жылы 2-ші жылу электр орталығының қандай шаруа тындырғаны жөнінде жиналғандарды кәсіпорын директоры Виктор Бармин құлағдар етті. Сапалы қызмет көрсету мақсатында өткен жылы кәсіпорын бірқатар жөндеу жұмыстарын жүргізген. Оған 2 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталыпты. Станцияға ендігі жылы 55 жыл толады. Соған қарамастан ол қазір жасаруда. Жаңғырту жұмыстары жыл сайын жүргізіледі. Үш қазандық алмастырылды. Биыл 12-ші қазандықты қалыпқа келтіруге кірістік. Былтыр 4-ші турбинаны жаңарттық. Тағы біреуін осы жылы іске қоспақпыз. Жалпы 2020 жылға дейін тағы 2 қазандықты жөндеуден өткізбекпіз. Мамандар былтыр желілерде ешбір ақау орын алған жоқ деп отыр. Сондықтан қоғамдық тыңдауға жиналғандарды негізінен тариф мәселесі толғандырды. Ответ был получен. Мен тариф өзгеріске ұшырайма деген сауал жолдадым. Мамандар маған ағымдағы жылы қабылданған тариф сол күйі қалады деді. Өйткені ол 5 жылға қабылданыпты. Сондай-ақ 2015 жылы энергетиктер жөндеу жұмыстарына 8 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсауды жоспарлаған. Мағжан Ахмадина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.